Таразда күзгі романс атты поэтикалық кеш өтті. Жыртынған шарада ақындар бас қосты. Жырдан шашу шашты. Көптен күткен кешіне сазгер Қадырғали Көбентай да арнай келген. Айта кетейік, аталған шарада өңірлік жас ақындардың сөзіне жазылған бірнеше әндердің де тұсауы кесілді. Сырлы сахна, шерлі шамдар, жүр сүйер жұрт. Әсілі бір шабыттың айналасындағы әсер. Келген қауымның аңсағандары да осы. Бәрі де өлең үшін де бұрандата жиналған жамбылдық жас ақындар шарабасын алдымен өздерінің жаңа жырларымен бөлісіп ашты. Өз кезегімен сезімнен сыр шертетін әндер де орындалды. Өз кеңістігінде қаламымен қалқып жүрген авангардтықтардың жыр сүйер қауымымен еркін форматтағы кезекті кездесуі бұл. Шарада жастар поэзиясынан үміт көп дейтін аға буын өкілдері де келіп, қолдау білдірді, тамсанды, таңғалды. Ал композитор Қадырғали Көбентай бұл күнге басқа жерлерден шақырту алсам да, осы кеш мені ерекше шақыртып тұрды деп талассыз біздің өңірге аттанғанын айтады. Әрине, авторлық әндерінде тарту етті. Баралмайған кештерінде оларды поэзия кеші. Дегенмен мына жерде маған ұнаған бір нәрсе бұл жастар көп екен кеште. Жастардың поэзиясында жаңа бір ағым бар. Мен сол үшін де келем осындай кештерге. Келгім келеді, көргім келеді, тыңдағым келеді. Оны маған шабыт береді. Айта кетейік, поэзиялық шараны ұйымдастырған жас ақындар мақсатымыз тек өлең ғана ешкімге тәуелді емес екенін көрсеткіміз келеді дейді. Ол мақсат бұл кеште орындалғандай ақ, өйткені жас ақындардан бөлек келген қонақтар да сахнадан табылды. Ал қаламгерлер поэзияны қадірлеген халыққа және де қолдау білдіргендерге өз алғыстарын айтады. Жалпы авангард деген ұғымның өзі былай біздің Тараз жерінде бір белгілі бір әдеби қозғалыс секілді, бір әдеби клуб секілді қалыптасып келе жатыр. Бұндай алаң бізге бұрыннан қажет болған. Әдемі орта бізде Таразда қалыптасса деген ниетпен ұйымдастырылып отыр. Еске сала кетейік, авангардтықтардың алғашқы кеші жаздың жайдар кешінде болған болатын. Енді бұл жолы күрең тартқан қоңыр күз жырланды. Ақындар енді алдағы уақытта қытымыр қыстың кешін жылытпа қойды. Нұрлан Әпкәрім, Лесбек Әбжаппар, 77 News.